ekеуі дос болып жүреді. Bir күні Мақтағыз үйін жинап жүріп, bir мейіз тауып алады да мысықты шақырады. Мысығым, бері келші. Дейді, мысық келмейді. Тағы да бір рет шақырады. Мысығым, бері келші. Дейді, мысық тағы да келмейді. Келмеген соң қыз: Келмейсің, келме. Еп мейізді өзі жеп қояды. Жеп болған соң мысық келіп: неге шақырдың? деп сұрайды. Мақтағыз айтпайды. Айтпаған соң мысық: ендеше қатыңды төгем, дейді. Мақтағыз: Қатығымды төксем, құйрығымды кесіп аламын. дейді. Мысық қатықты төгеді. Мақтағыз мысықтың құйрығын жұлып алады. Мысық: Мақтағыз, құйрығымды берші, дейді. Мақтағыз: Ендеше қатығымды төле. дейді. Мысық: енді не істеймін? дейді. Мысық сиырға барады. Сиыр, қатығымды берші, дейді. Сиыр: менің қарным